Пандемияның кесірінен кәсіпкерлердің 69% кірісінен айырылды, ал 23% жабылудың аз-ақ алдында. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұсынған сауалнамадан белгілі болды. Енді бизнес иелері кәсіптерін басқа бағытқа бұруда, заманы түлкі болса тазы боп шалуды білетіндер қазіргі таңда сұранысқа ие бизнес түрлерін тиімді пайдаланып табыстарын молайтып үлгерген. Толығырақ тілші материалында. Курьер доставил готовую продукцию, чистую. Коронавирус пандемиясы сауда-саттық саласына зор нұқсан келтірді. Осындай кезде қаражатынан айырылмай, амалын тапқан кәсіп онлайн жеміс-жидек жеткізушілері. Сондай бизнес иелерінің бірі нарықта 10 жылдан аса жеміс-жидек сатса да, жеке сайтын тек карантин басталғаннан кейін ашқан. Онлайн сауда дүңгіршектегі саудаға қарағанда едәуір табысты, дейді кәсіпкер. Елімізде карантин режимі енгізілгеннен кейін онлайн дүкен ашу туралы ой келді. Тез арада сайт жасап, бір ай ішінде жұмысты бастап кеттік. Онлайн дүкенімізде 200-ден аса жеміс-жидектер мен көкөністер түрін ұсынамыз. Жемістерді арнайы вакуумделген пакетте жеткіземіз. Санитарлық талаптардың барлығын орындай отырып, күніне 30-ға жуық тапсырыс орындаймыз. Тығырыққа тірелгенде кәсібін түрлендіре түскендердің тағы біреуі бактерияға қарсы өнімдер шығаратын зауыт. Петропавлда орналасқан көпбейінді өндіріс орны 3 күн ішінде сабын мен антисептик шығаруды қолға алған. Тапсырыстың көптігі сонша тәуліктеп жұмыс жасаймыз, дейді компания басшылығы. Наше предприятие, среагировало на это. Елде антисептиктер тапшылығы болғанда, біздің кәсіпорын оны жасауға белсене кірісіп кетті. Бір аптаның ішінде жасау жолын үйреніп алдық. Қазіргі таңда өндіріс күніне 2,5 тонна қатты, 3-4 тонна сұйық сабын дайындайды. Ал бір айда 30 тоннаға дейін антисептик жасаймыз. Құны нарықтағы бағадан 2 есе төмен. Дәл осы кезде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнес иелерін қолдаусыз қалдырмады. Арнайы Инфоқазақстан платформасы ашылды. Сол арқылы кәсіпкерлерге тоқтап қалған жұмыстарын қайта қолға алуға мүмкіндік туды. Желі тәулік бойы жұмыс жасап, бір мезетте 150 мың адамға дейін тіркей алады. Барлық өтініш электронды түрде қабылданады. По городу Алматы и по республике. Инфоқазақстан интерфейсінде 417 мыңнан астам азамат тіркелген. 346 мыңнан астамы Алматы және бүкіл республика бойынша жұмыстарын жалғастырды. Санитарлық дәрігердің хаттамасына сәйкес объектілер жұмысын қайта бастауына болады. Сонымен қатар сайтта қоғамдық бақылау функциясы жұмыс жасайды. Кез келген азамат кәсіпорынның санитарлық талаптарды бұзғаны туралы шағым бере алады. COVID-19 пандемиясы әлемдік экономиканың құлдырауына себеп болды. Алдыңғы бір жылда елімізде де кәсіп жүргізу қиынға соғады, дейді экономист мамандар. Айгерім Бейсенбі, Айбол Садуов, Атамекен бизнес арнасы.